Маңғыстау облысындағы Қаражанбас кен орнында су тұштатын қондырғылар іске қосылып, таза ауызсу мәселесі біртіндеп шешімін табуда. Жыл соңына дейін жеке инвестициялар тартылып, тіршілік нәрінің көлемі әлі де ұлғаяды. Мұндай жоспарды бүгін президент қабылдауында болған Маңғыстау әкімі Нұрлан Ноғаев айтты. Сондай-ақ өңір басшысы ауыл шаруашылығы саласындағы оң өзгерістер туралы баяндады. Былтырғы қуаңшылықтан кейін үкімет пен жергілікті атқарушы орган бірлесіп тиісті шараларды қолға алған еді. Оның үстіне биыл жауын шашын молынан түсіп, шаруалардың жемшөп дайындау жұмыстарына оңтайлы жағдай туғызып отыр дейді облыс әкімі. Тағы Нұрлан Ноғаев аймақта отандық және шетелдік туристер санының артқанын жеткізді. Облыстың тағы бір дамуының басымды бағыттарының бірі бұл туризм саласын дамыту. Бұған Каспий теңіз жағасындағы теңізге келіп, теңізге шомылған деушілермен өзінің денсаулығын түзеп, әл-ауқатын көтерем деген азаматтармен бірге бұл қасиетті жерлердегі тарихи жерлерге келіп жатырған біздің Қазақстанның басқа өңірлердің азаматтарының және алыс жақын шетелдерден келген азаматтардың легі артқан жөнінде де баяндама бердім.